Адамнарны башлыйбыз исәмез, сез атнаның иң мөһим яңалыклары, хәл иткеч вакыйгалары, аларга белгечләр карашы бүген безнең программада. Акты ташып, кар сулары һәм агызды. Кеше күме булмый, туган көн уздыра торган түгел, Татарстан авыллары яңа шартларда ничек яши? Орта кебек һаман, әле бу критический момент, әле төшәме дә белмибез. Чүп-чар яндыру заводы төзелү мәсьәләсе. Сөйләшүләр дәвам итә, тик аңлашу юк. Кем кемне ишетми. Халык барсы да каршы. Ул мусор сжигающий завод безгә кирәк түгел. Журналист булырга теләүчеләргә ТНВ юл ача. Милли кадрларны канал ничек әзерләячәк? Агачта уртасы бар бит инде, шул уртаны шулай булдырырга кирәк. Анасын инде агачның теге яфраклары да булыр дип уйлыйм. Татар сәхнәсенең иң хәрәкәтчән артистына 80. Оксакал Равил Шерафиев балаша хатирәләрен барлап. Урамны да күрә алмадым хәтта. Кием юк, тәрәзәгә моның калынлыгы. Бус ката. Гаилә серләре белән уртаклаша. Алай итмә, болай итмә, дип әйтмә. Я бер вакытта да әйттем. Сантехника бахилла, бүлмәгә сыймый торган ванна, атнаның гаҗәп хәлләре кадакта. Соңлаған яс Татарстанға зур су алып келді. Ташуы елда бола тұрған еді, әмә мұндай оқ түгел. Буа, Апас, Қойбыш, Яңа Шишме, Ешіл Үзен, Лениногорск районлары халқы әлі де аңға келе алмай. Қойда су, қойда балшық ташқыны тұрақ пунктларына зур юлдан айырды. Кішілеріне эвакуацияларға, тірліклеріне көшерге тұры келді. Мұндай ташуының Татарстанда 2012 елдан болғаны жоқ еді. Бірнеше себебі бар. Қорның көплігі, күннің кесек жылытуы, гидротехник жайламаларының зур көлемде су өткере алмауы. Халық ярдәмге үмітлене ала ма? Келген зиянны кім қоплар, қойда зур суны әлі күтесі күне. Ләйсән Сабирова репортажы. Келіп кірді де, и біздің басты. Полностью разбирать и полностью восстанавливать. Вот стихия. Тауыш білән келе, үшінші артаға әлі су келді. 2005 елда соңғы тапқыр болдым нәшінде. Кішілі ташу. Буа, Қойбыш, Яшілізен, Лениногорск, Апас, Туқой. Табиғат кіші алдында бір десте район халқы кішісіз қолды. Ғати халық, күткарушылар ташуға әзір болып тұрса да, ақырға қадар ин оңайына шанды. Бірінші ташқынны Буа районындағы көпір, анары Қойбыш районының екі ауылы қабыл етті. Бәрлі елғасы өз кішін Бәрлі башы ауылларынан тұпы башлай. Кіші хәм ұлы Қойбыш ауылары аша ұзғанда, аңа урман хәм қырлардан ағып тұрған сулар істәлі. Әфедоровскі ауылы ісі бірінші дұлқынны қаршы ала. Әйін кешілі ташқын зиябілен тұташқан ұрын бұрындыққа келіп бәрі. Бәрлі елғасы асқы құтында қартығылу сәбәплі, шул су ұрыслыға сияша алмау сәбәплі болайынды. Ауылға таралды. Су сишәмбідән шәршәмбі тініне келіп кірә, елға бойында яшәүшілерінің бақшаларын, ерталарын су баса. Меші қар үстінде қалды, міне бұл қар үстінде жүрі, бір жақтан бір жаққа кіругім су, қоя барыр екен енді бұл деп, шақырып қарым кел мұнда деп. Жоқ, келмей мені, индандарысын секірді де су арқылы шығып кетті дегенде теріс үстіне. Нигмаженовлардың шершәмбі күні тауықлары да, сыйырлары да, ітләрі де соның тереңлігін һәм салқынын өзінде тұя. Аларына ашығыш рәуіште көршілерге көшірелер. Олының 27 қожалығы су астында қала. Қар көп, орманлардан қар сілкінмегенде. Көп әлі су келесі бар, тағы келе. Күтәбіз. Біз бұның балоталарын көрген енді. Қорқынышты көл. Нормальным. Эберләрне күтәрген. Илдар Ахмәтҗановның йорты зыян күрә, бәхеткә хуҗалыгын иминиятләштергән була. Хәзер документлар туплый. 2012-дә бер мәртәбә алдык ие. 18-20 Улар да күп булмады инде. Быел күбрәк. 21 кеше мөрәҗәгать итте зыян күрүчеләр. Су баскыч ничек бардыгыз? Кимя белән кереп кердек. Нинди эш башкарыла кердек, карадык, нинди зыян күргәннәр, шуларны фотоаппаратка төшердек. Кайбер күрше төбәкләрдә су янында яшәүчеләрне иминиятләүдән баш тарталар дигән мәгълүмат бар. Всем, кто пострадал в результате наводнения, будет возмещен ущерб. Район башлыгы тарафыннан җиткерелде. Көтелмәгән зыяннар булса, бу һәр очракта индивидуаль якын килербез дидек. Әле пока безнең дәрәҗәдә мөрәҗәгать итүче булмады, кире кайтып, чөнки беренче чиратта әйткәнемчә, иминият компаниялары белән эшлибез. Язгы су Яшел Үзән районы Татар Танай авылында да зур зыян алып килә, ташкын эшләренә кадәр керә. Идәннәр, монда араталар, ниләр, монда абуйлар, бөтен нәрсә, бөтен мебельләргә
нишек ниелерінде бұзыла білмейбіз. Бүгін тінлі Апас районында да хәл қотлауланды. Ауылға кейме білен дәкірі тұрған түгіл. Трак пунктына ұзу үшін күткарушылар сазлықтан ері тұрған мақсыз техника қоланырға деген қорар қабыл өте. Бақылыққа күшкен ауыл абисінде оның ердемінде алып шығалар. Мен мұншаға кеттім, бір нәсе жоғы. Мұншадан қайттым, кір жоғым, бір сағат жарымдар болғандыр. Уже сутылды. Мұнды ташыны Татарстан 2012 жылда кешірген еді. Бұйыл аның тағын бір дұлқынын кітәлер қазір. Өк, Зүге, Күбіне, Шушма, Сілше, Шермішен елғаларында ташу күшейі. Су басуларының бір сәбәбі кенет жылытудан болса, екінші сәбәбі кіші факторына бәйледі білдірділер ғадәттен тұшқалар министрлығында. Данная ситуация связана с тем, что имелись заторные явления. Бу хәл күпір, буалардағы тұрбаларының нәтижелі ішлемәуіне бәйлі. Алар суны нашар үткәрі, нәтижеде елға ташыбаға. Аларның нәтижелі іші үшін кім жауаплы? Ғадәттен тұшқалға ұрынларда олдыған әзірләні болмаған ма? Ни үшін қойбір районлар су күліуін ешірге тұршам? Бұ сұраулар әліге ашық, әмі оларға жауап үзлейлер. Әліге ғадәттен тұшқалар министрлігі білгішілері тәулік әлінәсі кезу тұра қам табиғат күйіні үшілерге әзірләні. Ескертек, Татарстанда бұйыл зұр су үйлінді 200-ден артық тұрақ пункты тұрам. Лейсан Сабирова, Игорь Романов, Ринат Сафин, Йоан Ғасыр каналы. Татарстанда шуб яндыру заводын түзірге жиынушы инвестор бүгін қуалық яна шықты. Асинова бестесіндегі мәдениет үртінде шайхат жетекшілігі, үші түркім вәкелілері жерлі қуалық білен шыраштылар. Оңашылма ұшынлақларға нұқта құйу, қамшыл тиреді яшайушылерінің біршілуын торату мақсатынан. Хауаға ношар мәдділер торалмауына кім контролді тұташақ? Шуб шарына қойдан қабыл етешеклер. Әлігі сұрауларына инвесторға бұ атнада журналистлар да берген еді. Бүгінде мың сұрау яңғырады. Қойнар шырашу барышын Гүзел Әлімова күзетті. Куда поехать? Это кому обращение? То, что мы против. Мы в разные кому обращаться? Асинова бестесіндегілер бүгін ерте тұрған. Инвестор білен шырашуға мәдениет ерте қоршына ешіде қортыда бір сағат олдан жиыла башлады. Халық барсы да қоршы. Ол мусор жигайший завод бізге керек түгіл. Я прошу внимания, значит, у нас сейчас с вами большой такой впереди рабочий момент. Шырашуына фильм қораудан башларға тәғдім етелер. Ол Европа иллерінде шылауыше шуб яндыру заводлары хоқында. Нишек ішкерте қоян келет технологиясы нишек. Почему труба у таких заводов есть, а дыма нет? Шырашуға келушілер фильм қорарға тілемеді. Олар сұрауларға көшерге тәғдім ете. С кого начнем? Халық бірінші сұрауны Ешіл өзен башлығы Александр Тыгинға юлды. Ол заводына түзу орыны тұрында. Никакого мусорного завода строиться не будет. Это что, бабкин сказки, что не слушать? Приобретет участок сельхозназначения. Для того, чтобы в нем, секунду, внести изменения в генеральный план. Это возможно только по итогам публичных слушаний, на которых вы... Будете голосовать за или против? Шуннан сұрау инвесторға юлана. Асинова тиресіндегі жерлеріні кімнен көп мега алғандар? Ответьте, пожалуйста, на вопрос, почем вы купили землю? Это не государство было. Кто там продал, скажите, пожалуйста. Я еще раз говорю, давайте мы вам покажем договор. Кто вам продал? Сұраулар дәвам етті. Люди большинством голосов примут решение не строить здесь, но запретят строить здесь завод, то завод здесь не будет построен. Это так? Если экологическая экспертиза с учетом мнения населения примет отрицательное решение, значит проект будет меняться. Значит, и... Проект или земля? Проект или место? Инвестордан тәғдім яңғыры естапқыры ішіткенше бір көруін яқшырақ. Ол активист ханымны шет елге шығып, шундай завод білен танышып қойтырға шақыра. Я хочу, чтобы ваш представитель, которому вы доверяете, собственными глазами, без моих слов, без комментариев со стороны власти, без еще каких-то разъяснений, просто поехал и посмотрел. Дүния көлемінде мұндай заводлар 200-ден артық. Инвестор Швейцарияға баруға тәғдім ясый. Әлігі ел территориясы білен Татарстанға ұқшаш. Мейданлары бір үктісі дерлік. Заводына ондағы технология негізінде түзірге жиналар. We have 30 of these plants in my neighborhood all over. Всего у нас 30 заводов таких. But by us the expectancy of lifetime is the longest in the world. Но у нас продолжительность жизни на самом деле самая большая, высокая. Шетелге барғамы юқ ма, мұны іші тіркем халитешек дейділер. Татарстанда тізілешек заводының егерлігі білен де қызықсыналар. Елына 550 мін тонны шуб яндырға пландаштыралар предприятиядан. Откуда вы планируете завозить в таком количестве мусор? Этот мусор будет завозить из Казани, Зеленодольска.
План бойынша оңа қадар республикада шөпіні тірлерге бөліп жиу жайға салынырға тиеш. Қолдықларына ойыру бойынша 14 пункт ашылыр деп кетілі. Яндырға шөпінің ішкерті болмай тұрғаныңына жіберешеклер. У нас будет определено два региональных оператора, которые будут заниматься уже непосредственно сбором отходов по всем населенным пунктам. Переработка отходов – это уже задача региональных операторов. Әміне заводта қорқыныш қолдықлар яндырылмайышақты эколог. Никаких ртутных ламп, аккумуляторов, батареек не будет приниматься на завод. Все это предварительно отсортировано. Все данные будут фиксироваться не только на заводе, не только где-то еще, а и в Росприроднадзоре. Завод проекта әлі бірнеше экспертизу зарғат еш, июн урталарына документ тулысынша әзір болыр деп әмітленелер. Онары проект білен кең жәмәғатшілік танышашақ, өзлеріні халығара бейсіз экспертизысында өткері алалар. Эта организация должна сделать нам запрос. Мы передадим в эту организацию соответствующие материалы экологической части проекта, и она будет делать эту самую независимую экспертизу. Сұраулар хам жауаплар, тыңлау хам іштерге тілемеу, фикерлер хам тәқдимнер. Бүгінгі ұшырашу әне шундай тірлейді. Бұ әлі инвестор білен бірінші аралашу, шуңа да хистер ташып тұра. Бүгін инвестор ұшырашуға келген хәр кімге рахмет ізінен шешеклер ләшті. Келешекте шушы форматтағы фикер алышылар дәуам етешек, шынки хәр кімні ішітмеше, мұндай зор проектіні башлап болмайышақ. Гүзәл Әлімова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Қазір атнаның төбі рәсми уақиғаларына рәсми болмаған күзәту ясық. Рустам Миниханов Бахрейн һәм Гарәп әмирлекләрендә булып инвестициялар җәлеп итү мөмкинлекләрен эзләде. Бер төркем эшлекле очрашулар уздырып, халыкара форумда катнашты. Президент Татарстанның мөмкинлекләре белән якыннанрак танышу өчен ислам эшмәкәрләрен Казан саммит форумына чакыра. Особый упор мы обращаем на проекты, связанные с развитием нефтехимических проектов и машиностроительного комплекса. Вот эти проекты, ну и, конечно, агропромышленный комплекс. Митебр Шаймиев Россиянин Карловы Вардағы генераль консулы белән Юрий Гагарин хайкәленә шешәкләр салды. Бу тарихи өчеш бөтен кешелек һәм илебез өчен зур әһәмияткә ия. Чехия җитәкчелегенә беренче космонавт хайкәлен саклауга булышулар өчен рәхмәт диде дәүләт киңәшчесе. Фәрит Мөхәммәтшин бу атнада кыска вакытлы ялда. Алексей Песошин Татарстан Зүшләр Берлеге әгъзаларын еллык җыелышларында сәламләде. Бу тармак икътисадтагы мөһим юнәлеш дип искәртте ул. Бюджет акчаларын юллау аркасында дәүләт кешенең торакка ихтыяҗын канәгатьләндерә, эш урыннарын булдыра. Илсур Метшин Мәскәү дип аталган мәдәният сарайында шөгыльләнүче коллективларына үй туйлары белән котлады. Моңа кадәр ул Сәйдгалиев исемендәге мәдәният сараен яңартуу барышы белән танышты. Быел тагын берничә мәдәният үзәге ремонтланачак. Вот сейчас ремонтируем Сайдаш, будем Сәйдгалиева в дербышках делать. Чулпан в Приволжском районе. Бу атнада Мәскәүдән күңелсез яңалык килеп ирешті. Милли телләрне укытуны ихтияри итеп калдыруны законлаштырырга телиләр. Дәүләт думасына шундый канун проекты кертелгән. Анда республикаларның дәүләт телләре укучылар һәм ата-аналар теләге белән генә өйрәтелергә тиеш диелә. Узган елгы үзгәрешләрдән соң милли телләрне укыту ихтияри рәвештә калдырылган иде инде. Татар теле икенче чиректән ирекле рәвештә өйрәтелә. Хәзер бу тәртипләр закон нигезендә ныгытылачак. Бу нисбәттән гомумән милли кадрлар әзерләү мәсьәләсе кискенләшә генә. Каян алырга, кайда укытырга? Хәзерге мәгълүматыбыз татар теле укытучылары 11-нче сыйныф укучылары әтиәниләре игътибарына. Безнең телеканал 3 чыгарылыр сыйныф укучысын сайлап алып, КФУда үз хисабына укытачак. Бу ни өчен эшләнә? Беренчедән безгә милли кадрлар кирәк. Икенчедән киләсе уку елыннан КФУда татар журналистларын әзерләүдә бюджет урыннары бетә. Конкурста катнашырга теләүче яшьләр ТНВ сайтына кереп, шартлары белән таныша ала. Милли кадрларны ничек әзерләмәкчеләр? Аларга нинди мөмкинлекләр тудырылачак? Айзат Шаймарданов, ТНВ җитәкчесе Илшат Аминов һәм КФУ профессоры Васил Гарифуллин белән шул темага әңгәмә корды. Илшат Юнусович, КФУ-га укырга грант биреп, ТНВ-га эшкә чакыру бу әле телекомпания тарихында аңлавымча беренче тапкыр. Ни өчен нәкъ менә хәзер алындыгыз бу эшкә һәм моны башкача әйтсәк, милли кадрлар әзерләү эше инде үзебезгә генә калды дип аңларга кирәкме? Бу әлбәттә бөтен милли республикалар өчен проблема булачак. Чөнки кызганычка каршы журналистикага укыту федераль университет, безнең Приволжский федераль университет КГУда инде бу елдан бушлай бетә. Кадрларны әзерләү хәзер менә журналистика факультетында түләүле генә булачак. Профессиональ мәктәп бетсә, минемчә безнең киләчәктә эшләргә кеше булмаячак. Шуңа күрә без бүген кадрларны әзерли башламачак, безнең киләчәктә бик зур кадровый проблема булачак, чөнки мин уйлаганча
Түрлі кішілер бар, жоқ, мен келерлер де, түрлі өлкелерден келерлер де, мен татарша біле тұрған кішілер, мындайшылар деп. Жоқ, мен оны расламаймын, чөнки менімше қазір телевидениеде өзгере, түрлі масса көлем шараларда өзгере, анда техник білімдер де керек, анда профессионал білімдер де керек, анда сөйлешерге де керек, анда кругозор да керек, анда барысы да керек. Шуңа көрі біз профессионал білімді кішілер алар, мен те ағашта ортасы бар бетінде, шул ортаны шулай бұлдырырақ керек, анасының енді ағашының теге яфрақлары да болар деп ойлаймын, қалғаны да болар, алмасы да болар. Енді бірнеше ел алға қарап іш етсек, міне ТНВ-ға нендей журналистлар керек? Бәлке саяси, иқтисади журналистлар, айтылар ғой, профильді журналистлар деп. Әйе. Милли кадрлар әзірлеуде шынан да проблема бар, а міне ТНВ-ға конкрет нендей кадрлар керек? Біздің үшін ең мұхимы татар тілін жақсы біле тұрған, әдәби татар тілін яхшы біле тұрған кішілер керек. Мысы бірінші. Екіншісі, татарша фикірлі, яңа фикір тудыра тұрған кішілер керек. Екіншісі. Үшіншісі, түрлі саясатларда татар тілінде аңнатырға сипатлы кішілер керек. Мақсат бұрышылар аңлашылды. Ершат Юнусович, әңгіме үшін зор рахмет. Қазір біз Қазан Федерал Университетінің жоғары журналистика мектебіне көшеміз. ТНВ Құташақ студентларына беріде татар журналистикасы кафедрасы мүдірі профессор Васил Захитұлы Ғарифуллин қоршалаша. Васил Захитович, студентларына яңаша Құташақ дейілді. Міне, аның есімі де бар, яңа милли медиа юнәліші деп аталды. Есім өзгәрі өне түгіл, бір қадар есімді өзгәруге итере яңаша атауының хикметі шунда, бүгінгі журналист традицион мәлімет шаралары біленгіне шетмеші интернет шелтерінде бік актив үшілі. Телевизион журналист бұлай кәнеді ол. Телевизион монтаж, сәрлерін білетірген, риторика, сәңғәтлі оқу, сәңғәтлі сүйлеу, нішкеліклерін үзләштірген. Хәм шушы юнәлішіні қалашынтырған башқа бік көп яңа предметлер кәрі. Ләкін ол енді Мәскеу тарафынан расланған ұмуми журналистики юнәліші қысаларында. Практика оқтан бір әнде өзгерішлер күтілі ме? Әйтік телекомпания білен нешекті көбірақ қызметтәршілік ету мүмкінлігі тудырылай шақпы мұна. Нінде өзгерішлер көзәтілер шы практика оқты? Грант қысаларында ұқушы студентларында әлбәтті практика негізде ол Татарстан яңа ғасыр телевизион каналы білен бейлі болашақ. Шынки олар шушы каналының тарихын, традицияларында өзләштіріге тиішілер. Бұл каналда үшіліше команды білен тұғыз үлімтеде бұлырға, оның форматларын өзләштіріге, нішкеліклерін білірге, хәм шында әкірінлі практика ұзырға тиішілер. Хәм сұңғы сұрау татар тілі журналистінің ғуымен алғанда, оның түп вазифасы, түп миссиясы неден ғибарат, хәм күндершілікке сәләтлі болсын үшін, дүния журналистикасына яқынлашсын үшін нәрсе ішлерге керек? Татар журналистикасының бірінші бұрышы теге дүния журналистикасынан ярышу түгіл, кімнендер үстін болу үшін күрешу түгіл. Бірінші сиратта біздің милли мәлімет қырын сақлап тұтырға керек. Әгер татарының күшлі мәлімет қыры бар екен, әгер оның газеті журналлары шығуын дәуам ете екен, телевизион каналлары шулай оңға таба үсіште болашақ екен, интернет шелтерінде бік актив үшіліміз екен, шул есептен социал шелтерлерде бік актив болабыз екен. Біз енді шушы мәлімет қырыбызды сақлап қала олашақ біз. Васил Захитович, зор рахмет, оңышылар тілеп қалабыз. Мен телевидение бірен ешім. Үш менім үшін ұлайлы хобби да. Бізні де ұздырға тілейсің ме? ТНВ грантының қан біздің ғойлеге қушыл. Әйді, ТНВ-ға. Біздің репортаждарға ләкмеген отна қабарларын Данил Сафаров тұплады. Қодақта көнігілгеніне де яңа шақарар. Исәнмесіз. Дәулет Буатнаны өзінің гражданынан ғафу өтінді. Сирек хәл. Үш бұлай бұла. Узған ел башында Курган фермері бір Қытай интернет кебетінен GPS трекер сатып ала. Хәм тавар келіп жетуге ауыл қызметшенін қолға алалар. Міне сеңа. Бұ мақсус жайланма санала екен. Кен қолланылышқа тыйылған. Өзінің қануны да бар. Әбіт бұ фермер яшырын рәуіште кішілеріні көзәтірге жиынмаған. Бақсаң ол, аны күтуден гіл айырылып ері тұрған бір бұзауы үшін алған екен. Мүгізіне іліп қоя да, қайда ергенін көзәте енесі. Ты туда не ходи, ты сюда ходи. Ақыршекте абзыны бір елден артық өзін ерттілер түрлі құқық сақлау органдарына. Мәселе Путинға барып жеткешкіне хәл етілді. Шушы күндерде прокуратура абзыға ғафу өтіну хатын жіберген. Мінен енді біздің фермерлер прокуратурдан ғафу өтіндіре, GPS білен ғына күту күте. Әттігі тірлікні күзге таба бірнеше тірге керектір енді. Йоқса,
башка бір проблема китіріп шығаруы бар бет. Шулайынды, бір сыйыр бітін күтіні. Россияның түзіліш һәм тұрақ коммуналь хужалық министрлығы сантехникларыны бахилы киерге мәжбүр етті. 21-ші ғасыр бет, кирзы итігілер білен фатир еденін таптап еру келішмей деп танқит шәшті министр орынбасары. Әбәлке, расходланып бахил сатып алғаншы итікнегіне саларғадыр? Йок, алай тағын да зәхәррәк болырға мүмкін. Распишись, папаш, теперь не потекет. Так у меня она и не текла. Так потекла бы. Біздің сантехниклар 21-ші ғасырда түгіл, ә 22-ші ғасырда яши бұғай. Алар физика қануынларын өзлеріне бойсындыра. Міне Қазандағы яңа йыртларының бірсінде бөлмеге сыймай тұрған ваннаны сыйдырғаннар. Рәхмәт түшкірләрі деме, не дейсің? Спасибо, конечно. Спасибо, отец, на хлеб не намажешь. Архимед өзінің законын ванна кіргенде ойлап тапқан дейлер. Еврика деп қышқырған ол орамға шәрә келіш игіріп шығып. Архимед қазан ваннасында йонған болса, әлігі законы үстінде тағын 1-2 ғасыр ойланған болар еді. Струйка воды толщиной в одну спичку дает утечку 200 литров в сутки. Қазанның бірінші номерлі музыка мәктәбінде буатнаны хисап концерты узды. Сәхнәдәге шығышларны шушы оқу йортының шәкіртләре һәм ата-аналары қарады. Әбір тамашашы айыруша иғтибарға лайық. Россияда күпләр үз хәнәрен үз ішін яратмай. Бұл турыда статистикалар, сұраштырулар даими басылып тұра. Әгәр дә һәрбер кеше үз хәнәрен шушы малай кебек яратса, бізден де алға кеткен ел болмаяшақ. Тағын бір қарағыз әлі, бұл нәни музыкант меңа егерін тыя алмаған шабыш атын қатырлетті. Сау болғыз. Үткін тілі шоярға ярата, хәр сөзі мәзек. Урамда көрселерді таныйлар. Ол Камал театрының юзі. Тамашашын яратқан артисті Рауил Абы Шарафи буатнада 80-ні тұтырды. Өз есімінден бейрек аны спектакльдегі роллері аша білелер десем, хеш елғышмам. Әжел Хужа Насырдин, ол ғасырларға жетерлік мирас, образлар бұлдырған шәхіз. Рауил Абыны интервьюға көндіруі қотлаулы. Яратмай ол бұйышны. Жұлайда Айгүл Бәдретдинова аны театрда тұтты. Индиктор бітірелдер бит, бігірек тәсіз міне журналистар қалқы, фото ақтара-ақтара, деген де мұнда жүгіре-жүгіре. Ішіндегісі тұшында оның, ғаделігінде бүйіклігі. Шулай біраз зорланып алдыра біле бұй. Туған күнде зорлап белгілі бұту біздің қалқа қас түгілді еуі. Шулай да уақыт тапты, фотоларында алып келді. 80 ешінде сәхнеге де ағаш отқатланып шықты әлі ол. Балалық символ ол. Киімімді салдым да, таяғымды ырғыттым да, өз халімде қалдым. Міне, шушы ағаш таяққа отланып еру білен, Қартайының арасы әне бір мезгілгіне. Мұндан үш күнілік сен атық самрияш тұлған, екі таппыр үйләнгенсің, қысқасы мінамында сенің бұтын ғұрының тасыллап язып құйылған. Әлдірміштен әлмендердегі әжел роли хишексіз ең популярларының бірсі, хәм бір неше буын үшін күңілден ұйылмай тұрғаны. Мен айтушылар болданы, қыра әжел мұндай болмайынды олды. Мен айтам, міне зиратқа барып, өлген кішілерден сұрашып жүрдім. Нақ шұнды деп айттылар деп. Чүнки аларның сөздері нәрсеге мағынасыз бит. Әжелді көрген кіші бар міне яны. Ондай болмай ол әжел деп. Ол нешік көресің, солай көресің енді. Міне менен соң ойнасалар әжелді бүтіндей басқаша ойнарлар. Бәлки қызығырақ вариант табырлар. Айтам бит мына. Хөкмәт жүріп кішіні ісірте. Мына қой уақытта тойжыңны салып, ойық ақыл білен ойлап қайырлы. Хужа Насреддин, бірінші театр. Банкрот, назлы кияу, қазан сілгісі, томашашы көңіліне мәзәк сөз, шаярту ұстасы боларак кірді ол. Шынлықта есе бик тыйнақ та нышка көңілі де бала шағында йыртқа кірт алмаған бәрәнні әлі де есіне түшіре. Күн йырдым, мен айдам. Әй, кірткен болсам шушы бәрәнні, мен езге кіші боладыр ембек деп. Бала шағы суғыш жырына тұры келе. Ата бұйлары суғышқа кете, әнесі күн түнішті, кішкене Равел бір өзі үйде отыра. Урамны да көре алмадым қатта. Киім жоқ, терезеге мұның қалыңдығы бос қата. Шуңа көре де ғұмыры бойы харакет ярата Равел абай. Бақшада қазынып, пішен шабу, велосипед, шаңғы, оның достары. Харакетте болмасам, енді көптен өлген болар едім. Ойлар бойы ауырып ясам, енді бітем, енді өлешекмін. Тұрмыс
Шипташы Рушания Павлен бақытлы ғымыр кешерелер, ол менім идеалым, дей артист. Рахмет қатырма, ол мен бір вақытта, ой, кішілерінің әне нәрселер бар, әлені деотырын тұралар, біз фәлен-фәлен бір вақытта, бір сүзді әйтмәді. Тату яшы өсірі білен де ортақлашты. Кенеш бергенде, ола әйтмә, бұла әйтмә, деп әйтмә, бір вақытта да мен әйтім, әйт, бұла әйтсек несек болар екен деп әйт. Бүтінней уақ мәселеде, қатта әйтіп тұрмасаң да яры дейдім. Күнләшушілер де шоқты еді деп іске түсірер Әуел абай, ғайлә бәхтіне де, талантына да, тек ол бірсіне де ашу тұтмай. Әгер де кіші өзінде өсіне ұзақ сақты екен, кіші деградацияға беріле, өзін өзі бітіре, ярамай, нәфрет білен яшерге. Кіші көңілінде құяш батса, шир, нешік яшер? Әмі ортық емшоқ бұлыны да үнәмей, яшларға тілігі шул, өзіңнің яқлы білерге керек де ол, тұрмыш тәжірбесінен шығып. Ортық, соф, шиста бұлырға тұрышмасқа керек. Сүнкі бұл пішірақ дүнияда, әшегі дүнияда ешеу ауыр. Хәр артистінің ойналмай қолған ролі бұла, Равиль Шарафиев Дон Кихот хоқында қиялана. Қиялы кіші ол. Қиялы мен өзімде қиялы кіші. Сүнкі ол мен яқын. Оның мен өзімді құтқарасын келе бәлігілеккен кішілеріні. Өзі тұрында сирек ойлай болғанына шүкір етіп яшаған шақыз. Туған яғы балық бестесі Сұлтан ауылында негізі болмағынғағына күйіне. Шушы ертті жәйлерін тұрып, бала шақта ерген соқпақлардан отлап ересім келеді Равиль абай. Айгүл Бәдірдинова, Рамзель Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Бұл ұзы барушы атнаның ең мүхим оқиғалары еді. Бір атнадан адамдар уақытында шырашырбыз. Есен емен болығыз.